Анкарада әлемге әйгілі түркі ғалымы Махмуд Қашқари туралы тарихи драма қойылды. Туындыны Қазақстанның мемлекеті Құдыс Қожа Мияров атындағы ұйғыр музыкалық комедия театры сахналады. Оны көруге жергілікті билік өкілдері мен шетел дипломаттары студенттер келді. Жазушы Экрам Ахметовтың сценарийімен жазылған қойылымда 11-ші ғасырда Қарахандыда өмір сүрген ғұламаның ғұмыры баяндалады. Сондай-ақ Диуани Лұғат ат-түрк кітабының қалай пайда болғаны айтылады. Бұл тарихи драма 2005 жылы Анкарада Түрксой ұйымы өткізген халықаралық байқауда 109 туындының арасынан 2-ші орын иеленген. Бұл акшамда айны шекілді. Бір ғана театрлық қойылым деп айтудың өзі дұрыс емес. Бүгінгі қойылымда 950 жыл бұрынғы тарихпен тұлғам жайлы айтылды. Ұйғыр тілінде көрсетілді. Өнерде шекара жоқ. Бәрін түсіндік. Түрксой ретінде осындай іс-шаралардың діңгегі болуды жалғастыра бермекпіз. Театру, драма театрусы. Керемет кеш болды. Көзіме еріксіз жас алдым. Өте қызықты әрі мазмұнды қойылым. Тарих пен өнерді бірге үйлестірген. Ұйғыр ретінде мақтан еттім. Осындай мәдениетке қолдау көрсетіп отырған Қазақстанға мыңда бір алғыс.